Сәлем достар, бүгін біз карамельді жемістерді дайындайтын боламыз. Видеода көріп отырғандарыңыздай сондай әдемі, әрі жып-жылтыр, өте дәмді болып шығатын жемістерді дайындайтын боламыз. Менімен бірге болыңыздар, видеоны соңына дейін көріңіздер. Бізге әртүрлі жемістер қажет болады, және де осындай таяқшалар, және де карамельге керекті заттар. Көріп отырғандарыңыздай қант, су құйып, жақсылап тұрып, ерігенше араластыра беретін боламыз. Міне біздің қантымыз ери бастады. Осы ерген қантымызға лимон шырынын қосамыз. Және де әрі қарай жақсылап тұрып, орташа отта араластырып отыратын боламыз. Бастан аяқ ұзақтық жалпы карамельдің қайнауына 15 минуттай қажет болады. Себебі біз оны орташа отта жаймендеп қайнағанын күтетін боламыз. Міне біздің карамеліміз дайын бола бастады. Міне осындай сарғыш түске айналады. Енді біз карамельді жемістерді жинай бастаймыз. Бізге осындай карамель және де жемістерді таяқшаға қойып, салқын суға батырып алатын боламыз. Видеода көрсетілген ретте жасай берсеңіздер болады. Кейіннен оны жақсылап тұрып кептіруге қоямыз. Міндетті түрде салқын су болуы қажет. Біздің карамельдеріміздің тез-тез қатуына және де жып-жылтыр болып шығуына көмектеседі. Міне достар, біздің карамельді жемістеріміз дайын болды. Біз оларды жинап болғаннан кейін кептіруге жарты сағатқа қойып алдық. Өздеріңіз көріп отырғандай жып-жылтыр, өте дәмді болып шығады.